Сәлеметсіздер ме? 198 топ студенттері 17 сәуір сағат 14:00-де химия пәнінен мемлекеттік емтихан басталады. Бөлініп берілген билеттің сұрақтарына өздеріңізді видеоға түсіре отырып, толық жауап беріп, жауаптарыңызды Платонус бағдарламасына жүктеулеріңізді сұраймын. Сіздерге сәттілік тілеймін. Я сам доктор Сумбаев, 198 группа, 19 билет. Первое. Общая характеристика неметаллов. Строение. Общая характеристика неметаллов. Химических элементов всего 16, но два из них, кислород и кремний, составляют 76% от массы земной коры. Из углерода, водорода, кислорода, серы, фосфора и азота состоят все важнейшие органические вещества. Они являются элементами жизни. Второе. Многоатомные спирты. Первые представители ряда многоатомных спиртов имеют два атома углерода в молекуле, потому что альфа-диглидроксипроизводные в большинстве случаев неустойчивы и, отщепляя воду, превращается в оксосоединение. Двухатомные спирты называются гликоли. Трехатомные спирты называются глицеринами, пропантриами. Третье. Напишите уравнение, ответ которое я отправлю на фото. Здравствуйте, меня зовут Урмаев Перзибай Харифуллаулу, я ученик 198 группы. Мне в этом тесте попался 20-й билет. Первый из них – это общая характеристика металлов, физическая и химическая функция. Второе – аммиак, его строение и свойства и применение. Третье – найдите молекулярную формулу, в котором содержится 80% углеводорода и 20% водорода. Относительная плотность 15. Первое. Все металлы при нормальных условиях находятся в твердом состоянии, но большинство разной твердостью. На внешнем электронном уровне у большинства металлов небольшое количество электронов, поэтому они в большинстве реакций вступают как восстановительные. Второе. Аммиак – биологические, неорганические и химические соединения азота и водорода с формулой NH3. При небольших условиях бесцветный газ с резким характерным запахом. Аммиак в основном используется для производства азотных удобрений и взрывных веществ. Третье – это вещество под названием этан, газ без цвета и запаха, получаемый из природного газа и нефти. Расходуется преимущественно для производства этана. Сәлеметсіз апай, мен 198 группа Абдуллаев Абу, 2-ші курс студентімін. Маған 6 билет түсті. Мне. И третий вопрос – это напишите формулу спирта. Я взяла предельно одноатомные спирты. Первый – это CH3OH, это метанол. На обычном языке его называют древесный спирт. Второй – это C2H5OH, это этанол, винный спирт. C5H11OH, это пентанол, амиловый спирт. И C16H33OH, это гексадеканол, гексетиловый спирт. Сәлеметсіз апай, мен Орынбаев Нұрсұлтан, 198 топ студенті. Маған берілген билет номер 14 билет, және де бірінші сұрақ. Общая характеристика каучуков, их строение и свойства. Каучуки натуральные или синтетические эластомеры, характеризующиеся
эластичностью, водонепроницаемостью и электролизационными свойствами, из которых путем вулканизации получают резины и эваниты. Высокомолекулярный углеводород, цисполимер изопрена содержится в латексе, растворим в углеводородах и их производных, бензине, бензоле, хлороформе, сероуглеводороде и так далее. Второй вопрос. Электролиз растворов и расплавов солей и его практическое значение. Электролиз – это оксидательного восстановительный процесс, который происходит на электродах во время прохождения электрического тока через расплавов или растворов. Электролиз – это еще один способ получения чистых металлов и неметаллов. Кроме того, электролиз можно провести и в домашних условиях. Третий вопрос. Напишите формулу неопределенных углеводородов. Неопределенную называют углеводороды, содержащие в молекуле двойные или тройные связи. Углеводороды с одной двойной связью, алкены или аллерины, имеют общую формулу CnH2n. Углеводороды с двумя убойными связями называются алкадленами и имеют формулу CnH2n2. Углеводороды с тройными связями в молекуле называются алкинами и имеют формулу CnH2n2. 97-ші топ студенті Молдаш Серікхан, 18-ші билет. Бірінші сұрағы: кальцийдің стронның, оның және атомдарының қасиеттері, кальцийдің маңызды қосылыстары. Кальций төртінші периодтың екінші тобының негізгі топтарының элементі. Реттік номер 20. Ендеше ядросында 20 протон мен 20 нейтрон бар. Электрондарының жалпы саны 20. Электрондары 4s2 болғандықтан кальцийдің қосылыстары бір валентті. Және кальций оксиді ақ түсті және қиын балқитын зат болып келгендіктен оны техникада оны сөндірілген әктас деп атайды. Оның әктасты балқыту жоғарғы температурасы 1000 градус Цельсийге шамасында тең. Қыздырып ыдырату үшін 1000 градус Цельсий керек. Екінші сұрақ: пластмассалар. Пластмассалар пластикалық металдары құрамында бұйымдарды дайындау кезінде созылғыштық және немесе жоғарғы иілгіштік пайдалану үшін басымдығы керек болады. Және ол өзіміз пайдаланып жүрген көп заттар үй жағдайында және көп заттарда өзімізге сол пластмассаларды көбінесе сондай жағдайларға қолданамыз. Пластмассалардың кез келген түрі негізгі полимерленгеннен Пластмассалардың кез келген түрі негізгі полимерлерден құрайды. Қанықпаған көмірсутектердің 3 түрі болады. Олардың қарапайым активтері этил, бутадин, ацилин деп аталады.